Қалыпты өмірге қайта оралып қойғандардың бары белгілі дегенмен заң жүзінде де жақындап қалған сияқтымыз. Бірінші маусымнан бастап қалалар арасындағы бекеттер ашылады деген ақпарат бар. Одан бөлек тағы бір қатар нысандар іске қосылмақ. Алайда санитарлық талаптарды сақтау жалғаса береді. Әйтпесе карантиндік шектеулерді қайта күшейту қажеттілігі туындайды. Бұл коронавируспен күн сайын күресіп жүрген мамандардың ескертпесі. Елдегі ахуал ендігі сюжетте. Ақбөпе Бәкір тізгін ұстайды. Бәрін қуантқаны әрине ол бірінші маусымда аймақтардағы тосқауыл бекеттері алынаты туралы ақпарат екені рас. Ведомствоаралық комиссия осылай деп шешті. Жағдайды әр өңір басшылығы эпидемиологиялық ахуалға қарай қадағалайды. Облыстың ішіндегі әрбір аудан мен қарым-қатынастың бәрін облыс әкімдері өздері сол жердегі бас санитарлық врачтардан дәрігермен бірге қарастырып, ондай шешімдерді өздеріңіз қабылдайсыздар. Сондай-ақ бірінші маусымнан ел ішінде темір жол қатынасы іске қосылады. Пойыздарға билеттер 15 мамырдан бастап сатылып жатыр. 300 мыңдай жолаушы билет алған. 10 июня 2020 года. Екінші кезеңде маусымның 10-нан бастап 39 бағыт бойынша жолаушылар пойызы іске қосылады. Оның ішінде 6 тальго, 16 стандартты пойыз және 19 қала маңы қатынасын қамтитын пойыздар. Сондай халықаралық әуе қатынастары да қайта жанданады. Кезілген көлікте санитарлық қауіпсіздік талаптары қатаң сақталуы тиіс, бұл вирустың таралуын болдырмау үшін керек. Осы аптада қауіпті вируспен күресіп жатқан дәрігерлер қазіргі жағдайды жария етті. Олар дерттен деген тұрғындардың емделіп жатқан орнын көрсетті. Елордалық жұқпалы аурулар орталығының жансақтау бөлімінде түсірілген мына бейнеде дәрігер науқастардың жайын баяндайды. Бұл науқастардың халі ауыр, беті бері қараған емделушілер де бар. Бірнешеуін басқа бөлімге ауыстырдық. Жалпы қазіргі жағдай қиын, дерт ағзаны тезден дейді. Алдымен аурудың белгісі білінбеуі мүмкін. Оның арты ауыр пневмонияға ұласады. Я, вирус ең алдымен өкпеге барады, сондықтан бетперде тағу аса қажет. Алматыда бетперде тақпағандарға айыппұл салынып жатыр. Алғашында ескерту жасалады, қайталанса айыппұл салынады. Атырауда карантин мерзімі 8 маусымға дейін ұзартылды. Бұл аймақта коронавирус жұқтыру дерегі соңғы аптада 7%-ке артқан. Өңірде әлі де ойын-сауық, спорттық және отбасылық шаралар өткізуге болмайды. Батыс Қазақстан облысында шектеу шаралары 15 маусымға дейін ұзартылды. Бұған дейін коронавирус Ресей мен теңіз кенішінен оралғандардан және медицина қызметкерлерінен шықса, енді жергілікті тұрғындарды жұқтырды. Тасқала ауданының орталығында блок-бекеттер қойылып, карантин жарияланды. Түркістан облысында карантин 8 маусымға дейін ұзартылды. Бұл аймақта індеттің таралу қаупі жоғары, 7%-ден асады. Облысқа кіріп шығуға тыйым салынған. Тамақтану орындары, фитнес орталықтар мен мешіттер жабық. Ал базарлар, сұлулық салондары, қонақ үйлер, халыққа қызмет көрсету орталықтары мен банктерге жұмыс істеуге рұқсат етілген. Семейде карантин мерзімі 13 маусымға дейін ұзартылды. Соңғы мәліметтер бойынша облыста індет жұқтырғандар саны көбеюде. Әзірге сән салондары, 30 адамға дейінгі қоғамдық тамақтану орындары, автосалондар мен балабақшадағы кезекші топтар іске қосылады. Шектеу шаралары өңірдегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты өзгеруі мүмкін. Қорғаныс министрлігінің нұсқауымен осы аптада елдегі бірқатар қалада дезинфекциялап қайта қолға алынды. Тұрғын үйлер, аялдамалар мен басқа да нысандардың сырты натрий гипохлоритімен зарарсыздандырылады. Жаппай зарарсыздандыру шаралары 14 күнде аяқталуы тиіс. Ақбөпе Бәкір, 7 күн.